Шымкент қаласы Қаратау аудандық сотында 48 жастағы жергілікті тұрғынға қатысты сот үкімі шықты. Ол қаладағы көшелердің бірінде оралған қаптамадағы есірткі затын тауып алған. Содан оны заңсыз емденіп, өзі тұтынбақшы болғаны белгілі болды. Ал Түркістан облысы полиция департаменті экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері Facebook қолданушыларының бірі өз парақшасында экстремистік іс-қимылдарды насихаттау белгілері бар материалдарды жариялап тартқанын анықтады. Шымкенттегі Қаратау аудандық сотында 48 жастағы жергілікті тұрғынға қатысты сот үкімі шықты. Ол қаладағы көшелердің бірінде оралған қаптамадағы есірткі затын тауып алған, содан оны заңсыз иемденіп, өзі тұтынбақшы болғаны белгілі болды. Алайда оның ойы іске аспай, полиция қызметкерлерімен анықталып, тәркіленіп алынды. Бұл қылмыстығы сотқа жолданған басты сот талқылауында сотталушы өзіне тағылған айыпты толығымен мойындады. Бұрын өзі есірткі затын қолданғандықтан тауып алған затты өзі қолдану мақсатында қалтасына салғанын айтты. Алайда бұл үшін қатты өкінгенін көрсеткен. Сот үкімімен ер азамат қылмыстық кодекстің 296 бабының 2 бөлігінде көзделген қылмыстық құқық бұзушылықты жасаған үшін кінәлі деп танылды. Сонымен қатар 80 сағаттық қоғамдық жұмысқа тарту жазасы тағайындалды. Ал Түркістан облысы полиция департаменті экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері әлеуметтік желілерге мониторинг жасады. Нәтижесінде Facebook қолданушылардың бірі өз парақшасында экстремистік іс-қимылдарды насихаттау белгілері бар материалдарды жариялаған. Таратқан жедел іздестіру шаралары кезінде полицейлер күдіктіні, яғни сот тыйым салған экстремистік ұйымдардың бірінің идеологиясын жақтаушысын анықтады. Ол Төлеби ауданының тұрғыны болып шықты. Аталған жайт қылмыстық кодекстің 405 бабы қоғамдық немесе діни бірлестіктің не өзге де ұйымның экстремизмді немесе терроризмді жүзеге асыруына байланысты олардың қызметіне соттың тыйым салу немесе тарату туралы шешімінен кейін олардың қызметін ұйымдастыру және оған қатысу бойынша іс тіркелді. Тергеу амалдары жүргізіліп, жинақталған материалдар тиісті заң шешім қабылдау үшін сотқа жіберілді. Нәтижесінде сот шешімімен ер адамға 1 жыл мерзімге бас бостандығын шектеу жазасы тағайындалды. Гүлсінат Қалмырзағызы, Нұрбек Берікбай, жаңалықтар.